Армысыздар, құрметті көрермендер, Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы. Эфирде мен Ернар Тайжан және бүгінгі студиямыздың қадірменді мейманымен таныс болыңыздар. Нұрдәулет Бөкейхан, дүниежүзі қазақтар қауымдастығы жастар бөлімінің төрағасы. Армысыз, қош келдіңіз. Нұрдәулет мырза, уақыт тауып сұхбат бергеніңізге көп алғыс білдіреміз. Рахмет. Енді дүниежүзілік қазақтар қауымдастығы төңірегінде кеңірек тоқталсақ, білуімше дәл биыл Астананың төрінде балалар құрылтайы өтеді. Бұл алғаш рет өткелі жатқан іс-шара. Жалпы бұл шараның мақсат жайында тоқталайық, кейін жалпы қауымдастықтың негізгі мақсат міндеттеріне тоқталамыз. Барша көрермен, енді дүниежүзілік қазақ қауымдастығы халықарада аты бар Қазақстанның символдық бір ұйымын халықаралық мойындайтын. Өйткені шетелде 20-ға мемлекетте филиалы бар, өте 30 жылдық тарихы бар. Біздің мынау тәуелсіздік алған алғашқы жылдарымыздағы шеттегі қандастарды шақыруға бағытталып, сол кездегі басшыларымыздың арнаулы түрде бекіткен орталығы. Енді сізден жаңа бір нәрсені түзете кетейін. Бұл енді Балдәурен балалар орталығы. Ол биыл ғана басталып отырған жоқ, ол бұрында болған, бірақ биыл Қытай тарапы қосылып отыр. Қытайдан қандастар кең көлемде өтіп отыр. Және сонымен қатар бұл тұңғыш рет мынау телеарналық бағдарламаны қосып үлкен ауқымды жоба жасатып отыр. Енді дүниежүзілік қазақ қауымдастығы халықараға аты әйдік, былайша айтқанда танымалы орталық. Енді осы дүниежүзілік қазақ қауымдастығының бас болып ұйымдастыруымен, Қазақстан оқу орта министрлігінің бекітуімен арнаулы құжат жүзінде бекітіп, осы 15 күндік балаларды тегін саяхаттату. Ал ол балалар қандай балаларға қамтылады? Шетелдегі қандастар. Шетелде 7 миллион қандасымыз жүр. Осы қандастарды елге шақыру. Мүшесін солардың 15 күндік балаларына арналған, мүшесін жасы 9 жастан жоғары, 16 жастан төмен балаларды 15 күндік елде тегін саяхатта болады. Осы Астананың төрінде жаңағы Бурабайдың жанында арнаулы Балдәурен орталығында балалар 15 күн еркін тыраңдап демалып, 12 мемлекеттен келген балалар өзара тоғысып, өзінің қара шаңырағында, былайша айтқанда қазақтың өздің ата мекендерінде былайша айтқанда тоғысып жаңағы бас қосатын болады. Жақсы, түсінікті. Бұл енді іс шара қашан басталды? Енді 7-ші айдың 9 күні басталады бұл жоба. 23 күні ақырласады. Уақыты 15 күн бекіткен уақыты. Енді ата-аналарға біз ұсыныс етіп жатырмыз. Енді әр жерден шетелден келеді. Бұл жерде Қытай тарапынан көбірек айта кетуіме болады. Өйткені мен сол Қытай тарапына жауапты болып ұйымдастырып, жалпы осы биылғы Қытай тарапының қосылуына байланысты біз сол жердегі қандастарға ертерек келуді ұқтырдық 3-5 күн. Өйткені ата-аналар көбі ин нөмір алмаған балалар. Ин нөмір алмағаннан кейін ол денсаулық мәселе, денсаулық тексерту қағазына өте алмайды. Соған ин нөмір мәселесіне байланысты, құжат мәселесіне байланысты олар 9-нан бұрын келеді ата-аналар. Түсінікті. Енді бұл шараға мақсаты белгілі болды. Сәтті өтсін деп тілейміз. Рахмет. Көздеген межеге жетуге біз тілектеспіз. Дүниежүзілік қазақтар қауымдастығының негізгі енді функцияларына келейік, негізгі қызметтеріне. Шыны керек, өзіңіз айтпақшы, аты әлемге айдық, белгілі бұрыннан бері. Бірақ енді біз жаңағыдай қандас мәселесіне тақырыбын көтерген кезде, енді сұхбат алаңында да біз жаңағыдай отандастар орнын білеміз. Одан бөлек жаңағы сыртқы істер министрлігі жиі айналысады. Кейін қандастарымыз елге оралған кезде еңбек министрлігі белсенді қосыбана атсалысады. Жалпы дүниежүзілік қазақтар қауымдастығының аталған жаңағыдай мекемелермен, ұйымдармен ынтымақтастығы қандай? Және де сіздердің жұмыстарыңыздың ерекшелігі неде? Енді бәр мекемелердің, жаңа сатып өткен мекеме орындардың барлығының мақсаты бір, илеп атқаны бір терінің пұшпағы деп ойлаймын. Және дүниежүзілік қазақ қауымдастығының тармағы ретінде отандастар қоры құрылған, ол енді бұрын солай тіркелген, кейін сыртқы істерге тәуелді болды. Енді бұл орындардың бәрі мақсаты сол шетте жүрген қазақтарды елге, отанға оралуға, біреуі ақпараттық жақтан, біреуі әртүрлі бағыттардан жұмыс жасау. Ал осы дүниежүзілік қазақ қауымдастығы жастар бірлестігі болатын болса, мүшесінің жалпы қауымдастық болатын болса, сырттағы қандастарды елге тартудың нағыз сатылы жұмыстарын істеп жатыр деп айта аламын. Біз мынау жастар бірлестігі деп
айттық, дүниежүзілік қазақ қауымдастығының жаңынан құрылған осы жастар бірлестігі. Біз 8 үлкен бағдарлама бойынша жұмысты өзіміз ойластырғанбыз. Сол бағыттардың бірінде, мүшешім, біздің тұран орталығымыз, тұран қызмет ету орталығы, қандастар қызмет ету орталығы құрылды. Оны Досымбек деген азамат құрып отыр, өзі заңгер. Сол келген қандастарды заң жағынан жетектейді. Мүшешім, келген қандас қалай тіркелсе ең ұтымды болады. Тіркелген қандастар тіркеусіз құжатсыз қалып қалған қандастар болған. Делдалдарға сеніп, делдалдардың алданып қалған жағдайларда жоқ емес. Сол осы нәрселердің бәрін ретке түсіру үшін осы тек қана жаңа тұран орталығы ғана емес, енді және де біздің ішімізде жаңағы Ақорда деп Бақыт Сарайқызы құрып отыр, Ақмарал деп және бір мықты қызымыз бар, ол да қандастарға қызмет етуді жасап отыр. Сонда қандастарға қызмет етуді нағыз әмәли жұмыстарын көбірек жасалады. Бұрыннан бері қауымдастықта негіз осы нәрсе ертерек жасалған. Бұрын ең алғаш, енді ол кезде мен де ол ақпаратты тек естейм, үшін жаңағы қазақтар, көшіп келген қазақтар жаңағы өзінің қазақ екендігіне анықтама алу үшін осы дүниежүзілік қазақ қауымдастығынан алып отырған жаңағы әзіргі мүше үшін біздің алып жүрген, осы күнгі алып жүрген жаңағы қандас мәртебесін былайша айтқанда сол кезде қауымдастық тарқатып отырған. Сондықтан бұл енді қауымдастықтың қызмет көлемі өте мол. Енді біз жастар бірлестігі жаңағындай жастар бағытын ұстанамыз. Біз көбірек жастардың келуіне жұмыс жасап жатырмыз. Дәулетіңізден түсінгенім бойынша дүниежүзілік қазақтар қауымдастығы сіздер көбіне шетелде қандастармен тікелей жұмыс істейсіз. Иә, дейсіз. Кейін бұл жаққа келген кезде қандастарымыз елімізге оралғаннан кейін бұл жерде жаңа аталған отандастар қоры, сыртқы істер министрлігі және иә, енді осы жерге келгеннен кейін де бізде істейтін жұмыстар бағанағы жаңағы тұран орталығымыз, жаңағы орталықтардың бәрі солардың құжатын даярлауға жұмыс жасайды. Осы жерге келген қандастың құжатын тіркеу деген өте маңызды нәрсе. Біз үшін келеді, оның аудармасы керек құжаттарын, ин нөмірін қалай алу керек, қалай квотаға қалай тіркеледі. Иә, олардың кедергілігі өте үлкен. Әсіресе мен Қытайдан келген қандастарды айта аламын. Жазба жағынан өте парықтымыз. Біздің қолданатымыз Ахмет Байтұрсын атамыздың төте жазуы былайша айтқанда анау араб әліпбиінен өзгерткен жобаны ұстанады. Ал мына жақтан біз оңнан солға қарай жазып үйренген адам солдан оңға қарай келген әріпті көрген кезде көз бұлдырайтын әңгіме жағдай бар. Соған осындай жазба материалдың өзіне кедергі ұшырайтын құжат материалынан ұстайтын болғандықтан осы қандастарға қызмет етуді осы жерде міне әзір Астанада тұран орталығы осы 4 жерден филиалын ашып болды. Осы Астананың көлемінде Павлодардан әрбір өңірлерден ашып жатыр. Соған енді ол тек ана жақтағы ақпараты ғана емес, сол жердегі елге туралы қызмет ету емес, осы жақтағы да өте маңызды жүріп жатыр. Енді басқа мекеме орындарында өзіндік істеп жатқан ақпараты болу керек. Бірақ мен енді ауызбіршілік бар ма дегенім ғой, жаңа сіздер. Әрине, әрине, ол енді үлкен жақтан барлығының істеп жатқаны бір бағыт, бір болғандықтан ол ешқандай кедергілік туындатпайды деп ойлаймын. Өз басым ондай кедергілікке өзім ұшырап көрмедім. Ал делдалдар енді жаңа өзіңіз айтпақшы, арадағы пайда болып жатқан, былайша айтқан кезінде алаяқтар деген сияқты, олар қайдан пайда болып жатыр? Бәлкім осындай қауымдастықтың не болмаса орталықтардың бар екенін бірі білсе бірі білмей жатқан шығар. Қайда хабарласады, қай жерден негізі көмекті алады? Бізде мынау әзір енді мына интернет тәуір ғой, тұран орталығы деп іздесеңіздер сайтта толып тұр. Осы жерде мынау Алматы деловой домда арнаулы кеңсесі отыр. Мынау ненің жаңағы Алматыдағы филиалдың кеңсесінің жанынан жаңағы Бақыт Сарайқызы Ақорданы барып тіркеп жатыр қарасаңыз. Бұл енді интернетте толып тұр, бірақ дегенмен дей тұрғанмен сырттан келген адам Қазақстан ішінде кейбір ақпараттарды білмей қалатындығы себепті әрине ол жерде делдалдық қызметті көрсетіп жатқандардың бәрін алаяқ деп айту және аулақ бұзудан, олардың да көмектесіп жұмыс бітіріп жатқандар бар, бірақ баға бар өте алшақ, білмейтін жағдайды пайдаланып жаңағы біреу тойғайлағанда біреу қойғайланыпты деген секілді жаңағы келіп жатқан қандастардың білмейтін жағын пайдаланып кейбір нәрселерге кедергілік келтіріп жатқан жағдай жоқ емес. Ол өте ортамызда көп кездеседі. Ойбай, менің осы құжатымды мынау пәленбай бітіріп беремін деген мынаншама теңгені алды, 20 мың теңгені алды, әзірге дейін анау құжатын тосып тұр,
Ана өз алдында 20 мың теңгені қайшылап саған, ұшқандай құжатсыз жүрген жағдай, көп кезік болған жағдай бар. Соған біз соны жойу мақсатымызды, жастар білесістігі осы, жаңағыдай тұран орталықтарын, қызметті көрсету орталықтарын жүйелі жүргізіп жатқан жағдайымыз бар. Сіздің көрсетіңіз мына сервистік қызметтеріңіз тегін ба? Иә, бізде ол енді қызмет көрсету тегін, бірақ жаңағындай құжат мәселесі үшін енді ол қайда болса да аудартады ғой, сосын нотаристен өткізеді, нотариус ақыларын өтейді. Түсінікті. Енді одан өзге мен сұрайын дегенім, жастар бірлестігінің жұмысына кеңінен тоқталайықшы. Енді жастармен көбіне жұмысымыз бағытталған деп айттыңыз. Олардың қатарында тағы да қандай негізгі сіздердің көздеп отырған мақсаттарыңыз бар? Иә, енді басында да айтып жатырмыз, 7 миллион қандас жүр шетелде. Ол 7 миллион қандас елге оралу қазақтың мәртебесі, бақыты былайша айтқанда. Біз мынау еліміздің бірлігін сақтаймыз, теңдігін сақтаймыз, елмен тең иықты болады екенбіз дейді екенбіз, қазақтың баласына қазақ толу керек. Сонда ғана біздің құтымыз артып, ырысымыз молаяды. Соған біз шетте жүрген қазақтарды елге шақыруға тоқтамауымыз керек. Бұл жобаны дамытуымыз керек. Мына қауымдастық бар, бағанағы отандастар бар, және бір қанша мекеме орындарды айттыңыз. Ол секілді мекеме орнынан әлі 10-20-асы тұрса да, бұл аздық етеді. Өйткені 7 миллионды шақырып әкелу деген аз дүние емес. Иә, соған біз осы жастар, дүниежүзілік қазақ қауымдастығының жастар бірлестігіндегі жастар, біз негізгі ұстанып отырғанымыз жастарды кішкене елге қарай көбірек тартсақ деген бағыт. Жастар кішкене көбірек елге қарай келсе екен деген. Соған байланысты енді оқу ағарту саласында да бізде жақсы квоталар бар. Бағанағы бал дәурен кішкене енді балалар болса да, жас балалар болса да, сәбилер болса да, солардың бәрін елге әкелу, саяхаттату, елге әртүрлі бағдарламаларды ұсыну. Енді елімізде оқу ағарту министрлігі жағынан да бөлініп отырған квоталар жоқ емес, бірақ сол ақпарат тимей қалады. Анау шетте жүрген қандастарға ол ақпарат тимей қалады. Соған енді біз биыл міне осы жақын аралықта бастап аштық. Қытайдағы келіп атқан. Енді басқа біздің Өзбекстаннан, Ресейден басқа жақтағы кісілер ақпаратты тез ала алады. Өйткені ауысым тез, тілдік жақтан, жазбашалық жақтан кедергілі сөз. Қытайдағы қандастар, Қытайдағы жатқан 2 миллион қандасыңыз кейбір ақпаратты бүтіндей ала алмайды. Соған біз жаңағыдай арнаулы түрде енді әзір екі ел достығы өте жақсы дамып жатыр. Биыл Қазақстан мен Қытай саяхатшылы осындай саяхатшылдарын арқау ете отырып, біздің мәдениет орталығымыз ол жақтан ашылып жатыр. Соған байланысты Қытай тарапындағы қандастарға университет оқитын студенттерге енді оқымақшы болып отырған және магистратура жоғары білім алуға даярланған балаларды, яғни жастарды осында шақыру туралы арнаулы жаңа TikTok арқылы және де реклама даярлап жатырмыз. Бастап бірінші адамды жібердік. Оған да тізімделіп жатқан балалар көп, жаңа оқығысы келетін. Өзінің студенттік өмірін Қазақстанда оқығысы келетін. Өйткені ол мемлекетте квота бар даяр. Сол бағыттарда жұмысымыз бар. Енді бірімен қатар біз осы жастар білесіздік тек қана қандастарға ғана қызмет ету емес. Біздің бағытымыздағы ең көрнекті және бір нұсқа шетелдегі қаржыгерлерді елге келіп қаржы қостыруына көмектесу. Бұл енді біздің енді негізгі ұстанып жатқан бағыттарымыздың бірі деп айтуға болады. Шеттегі үшін біз осы жолы Қытайдан Қазақстан Қытай кәсіпкерлер орталығы деген нәрсені тіркеп қойдық. Өзімізше ол бағытты тіркеудегі ең маңызды бағытымыз осы Қытай Қазақстан кәсіпкерлер Қытайдың кәсіпкерлерін осындай тарту, қаржыгерлерін осында тарту. Сол бағытта біз Қарағандыда Мирюш Бошайқызы осы қауымдастықтың Қарағанды жауаптысымен бірлесе отырып депутат, ол кісі рәсми Қарағандыда біз бастап су саласына қаржыгерді алып келдік. Ол өз жұмысын бастап инвестиция, ол таза өз қаржысымен әкеп салады, өз қаржысымен қаржыгер жұмысын жасайды, бірақ ол 10 жылда ма 15 жылда ма жаңағы мемлекетке бөліп, мемлекет оған бөліп желік не бойынша бөліп отырады, жаңағы су тоспаларын, су нелерін салу. Енді содан басқа да осы биыл су апатына байланысты біз осы жастар бірлестігінен өзіміз баспа ұйымдастырып осы жерде тұрып жатқан Қытайдың кәсіпкерлері, мысалы енді Қытай кәсіпкерлері дегенде таза қытайлар, иә, бұл жерде мына Қытай мұнай деп айтамыз, иә, сол секілді компанияларға ұйымдастыру жасап апат болған районға 300 миллион теңге ақшалай көмек бергіздік және 300 миллионға 300 миллион ақшалай көмек 200 миллионнан астам затты көмек жібергіздік. Бұл енді біздің ұйымдастырып жасап жатқан шараларымыз. Енді сонымен бірге дүниежүзілік қазақ қауымдастығы міне Зауытбек Қауысбекұлы Тұрысбековтың бас болуымен қаланың шетінен ең үлкен склад, Қытай Қазақстан арасындағы ең үлкен склад салынып жатыр. Бұл 4000-нан астам жаңағы қандастың кәсіптенуіне мүмкіндік туғызады. Сол жерден арнаулы қандастарға арналып орталып даярланып жатыр. Бағыттар көп, жаңағыдай істейтін жұмыс та көп, жоспарды алға қойған айқын.
жаңа өзіңіз айтпақшы, жастар бірлесті, ол биылдан бастап іске қосылды. Иә, биылдан бастап іске қосылды. Онда да, демек, сіздердің көздеген мақсаттарыңыз әлі айқын алда. Оларға жету үшін сіздің сөзіңізге қосыламын. Отандастар қоры болсын, дүниежүзілік қазақтар қауымдастығы болсын. Бұлардың өзі 7 миллион қазақты отанына қайта оралуға аздық етеді. Көп болса тіпті жақсы. Әлде болса. Дегенмен де өздеріңіздің істеріңізге осы жасап отқан береке тілейміз. Оңынан болсын. Әзір бүгінгі эфиріміздің уақыт шектеулі, жасауға тура келіп отыр. Тағы да көрермендерімізге, бәлкім бізді көріп отқан жаңағыдай көрермендер пайдалы ақпар болсын деген ниетпен, өзіңіз тағы да қосымша бізді көріп отқан көрерменге айтсаң, бөлісеңіз, қайда хабарласу керек? Негізгі телефон нөмірлерімен. Иә, бізде енді жаңағы көші-қонға байланысты біздің тұрған орталығымыз интернетте бүтіндей тұр. Оның барлық жаңағы несін интернеттен терсеңіз, толық тұранның несі тұр. Енді бүгінгі интернет дәуірі болғаннан кейін барлық нәрсе интернет арқылы жасалады. Тұранның қызмет өтеуі, қарсы алуы, бағана әдірістерінде қосып өттім. Және бізде сол бағанағы 9 күн бағытта ақпарат орталықтарымыз бар біздің арналы. Алдағы уақытта оның бәрін сіздерге жарлайтын боламыз. Иә, енді біздің бүгінгі бағытымыз мынау жаңағы балалардың саяхатына байланысты биылғы осы алда орналастырып отырған бағыт болғандық үшін енді оған келетін аталар негізінен таярланып барлық тізімдерін реттетіп болды. Жаңағы толық құжаттарымен тіркеліп болды. 400 қанша атанадан бағана теріп алдық. Сол балдәуренге келетін бір көңіл саяхат болып, еліне аунап қунап шетелден келетін, 12 мемлекеттен келетін 288 бала өзінің еліне келіп бір мәреселе қуанып қайса деген тілектеміз. Рахмет уақыт тауып сұхбат бергеніңізге. Қадірменді көрермендер, естеріңізге салайық, бүгін эфирімізде қонақта болған Нұрдәуле Бөкейхан, дүниежүзілік қазақтар қауымдастығының жастар бірлестігінің төрағасы. Ал әзір сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Амандықта қайта жүздесейік.